ақшалай шартты және шартсыз көмек берілетін болады. Шартты ақшалай көмек бұл 6 айға тағайындалады. Ол жаңағы алатын әлеуметтік көмегі аударымына, ай сайынғы аударымына байланысты. Ассалауму алейкум. Хабар 24 арнасының эфирінде 5 реформа белестері бағдарламасы. Халықтың әл-ауқатын жақсарту, әркез мемлекет назарында тұрған мәселе. 100 нақты қадам ұлт жоспарында әлеуметтік көмекті оңтайландыру туралы тапсырма бар. Негізгі өзгеріс 2018 жылы басталады. Біз бүгін осы жайында айтамыз. Сексен төртінші қадам. Әлеуметтік көмекті оның атаулы сипатын күшейте отырып оңтайландыру. Әлеуметтік көмек тек оған шынымен зәру азаматтарға ғана берілетін болады. Кірісі төмен еңбекке қабілетті азаматтарға мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек тек олардың еңбекке ықпал ету және әлеуметтік бейімдеу бағдарламаларына белсенді қатысуы жағдайында ғана берілетін болады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес, өткен жылдың қазан айында халықты әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша тиісті заң қабылданды. Бұл заң 2018 жылдың 1 қаңтарында күшіне енеді. Сол уақыттан бастап әлеуметтік төлемдер жаңа формат бойынша төленеді. Алдымен жүйенің екі бағытын түсініп алғанымыз абзал. Шартты деген атау ақшалай төле көмектің шарты, ол бұл көмекке де құжаттарды жұмысқа орналастыру орталығы алады, сонан кейін еңбекке жарамды мүшесін міндетті түрде жұмысқа кіргізеді. Жұмысқа кіргізіп барып қана осы шартты ақшалай көмек төленеді. Дәлірек айтқанда, бұл бағыттағы атаулы әлеуметтік көмектің арнайы шарттары бар. Яғни, еңбекке қабілетті азаматтармен жұмыспен қамту орталығы келісім шарт жасайды. Сонан соң шартты ақшалай көмек тағайындалады. Ал шартсыз ақшалай көмек алатындарға арнайы талап қойылмайды. Шартсыз дегені ол шарт қойылмайды. Мысалы, бізде жалғызбасты аналар бар. 7 жасқа дейін бала күтімімен үйде отыруға құқылы. Жаңадан қабылданған заңда ол кісілерге шарт қоймайды. Кейбір отбасылар бар бізде, әкесі де шешесі де мүгедек отбасылар бар. Оларға шарт қойылмайды. Сонан кейін бірінші топтағы мүгедекке қарап отырған адамдар болады. Сол кісілерге қарап отыр, жұмыс істеуге мүмкіндіктері жоқ. Сол кісілерге шартсыз тағайындалады. Енді шартты ақшалай көмек алу үшін қандай талаптар қойылатындығына тоқталса. Шартты ақшалай көмек бұл 6 айға тағайындалады. Әлеуметтік келісім шарт жасасу арқылы 6 ай өткеннен кейін еңбекке қабілетті азаматтың жаңағы қайта даярлау оқулары аяқталмаса, не болмаса, тұрақсыз жұмыстары өзінің деңгейін аяқтамаған жағдайда тағы да уәкілетті органның шешімімен 6 айға созылатын болады. Шарт жасалған алғашқы 6 айда атаулы әлеуметтік көмек алушы азаматпен құзырлы мекеме арасындағы келісім бойынша жасалған жұмыстар өз нәтижесін беруі тиіс. Яғни еңбекке қабілеті бар азаматтар өз мамандығы бойынша жұмысқа орналасып, немесе қайта даярлау курстарынан өтіп, қосымша мамандық игеруі керек. Осылайша оларға жарты жыл ішінде отбасы жағдайын жақсарту үшін мүмкіндік беріледі. Өйткені біздің елбасымыздың өзінің қойып отырған талабы ол. Бүгінгі таңдағы төленіп жатқан әлеуметтік көмек, сол әлеуметтік көмекке мұқтаж адамдар ғана алу керек дейді. Мұқтаж. Яғни табысы төмен бе, жұмысы жоқ па, сондықтан жұмысқа кіргізіп, курстарға жіберіп, қосымша демеп, сол жәрдемақыны да төлеп отырып, жұмыс орнынан төленетін ақыларын да алып отырып, ары қарай жағдайларын жақсартып алу мақсатында. Ерекше мән беретін тағы бір жай. Ол шартты ақшалай көмек алуға үмітті, әрі еңбекке қабілетті азаматтар үшін өте маңызды. Егер де еңбекке қабілетті отбасының бір мүшесі жұмыспен қамту орталығының ұсынған жұмысынан бірінші рет бас тартқан жағдайда еңбекке қабілетті отбасыларына 50%-ға тоқтатылады, бірақ балалары толыққанды шартты ақшалай көмек алады. Бұл балаларға әсер етпейді. Егер де еңбекке қабілетті отбасының бір мүшесі екінші рет бас тартқан жағдайда жұмыспен қамту орталығының ұсынған жұмыстарына, ол кез бұл жағдайда барлық еңбекке қабілетті отбасыларының мүшелеріне тоқтатылады. Осы тұста әлеуметтік төлемдердің көлемі мен тағайындалу тәртібі туралы заңды сауал туындайды. Бұл бағытта жаңа форматтың жақсы жаңалығы көп. Бүгінгі таңдағы төленіп жатқан мысалы көп балалы отбасыларға бір жәрдемақы төленеді. 8824 теңге мөлшерінде.
Бұл бір отбасына бір ғана жәрдемақының мөлшері төленеді. Ал енді 2018 жылғы жаңағы 1 қаңтарда күшіне енетін заңда, онда бұл шартты ақшалай көмек егер отбасының жан басына шаққанда кірісі мен күнкөріс деңгейінің 50%-нан төмен болғанда сол айырмасы әрбір адамға төленеді. Бүгінгі таңда күнкөріс деңгейінің мөлшері Астана қаласы бойынша 27106 теңге. 2018 жылы осы күнкөріс деңгейі 30%-ға өседі деп отыр. Енді бұрай орташа алғанда, мысалы, күнкөріс деңгейі 30 мың болды десек, оның 50% 15 мың теңге. Егер отбасының жан басына шаққанда кірісі 15 мыңнан төмен болса, мысалы, 10 мыңнан болса, бір адамға 10 мыңнан болса, 15 мыңға дейінгі айырмасы 5 мың ғой. Сол айырма 5 мың. Бүкіл отбасының әрбіреуіне 5 мыңнан беріледі. Жаңа заң бойынша құжат тапсырудағы қиындықтарда оң шешімін таппақ. Әлеуметтік атаулы көмек алуға үмітті азаматтардан қажетті құжаттар бұдан былай бір жерден ғана қабылданады. Қазір атаулы әлеуметтік көмек тағайындау үшін бірнеше арыз толтыру керек болады бір адам, бірнеше құжатқа. Ал енді мына шартты және шартсыз ақшалай көмек ол бір жерде ғана қабылданады, бірақ және бір ғана арыз өткізеді, содан кейін керекті құжаттар бір рет тапсырылады. Айта кетуіміз керек, жұмыспен қамту орталықтарының бүгінгі қызметі жұмыс іздеген азаматтарға мамандығы бойынша жұмыс орындарын ұсынып, нарықтағы сұранысқа сай қайта даярлау курстарынан өткізумен шектеледі. Оның да өзіндік талаптары бар. Алатын әлеуметтік көмегі аударымына, ай сайынғы аударымына байланысты. Алып отырған бұрынғы жұмысындағы жалақысына байланысты әр азамат. Кейбіреулер 40 мың сома тапса, кейбіреулер 400 мың сома алады. Сондықтан алатын жаңағы әлеуметтік көмегі де соған байланысты. Бұл уақытша жұмыссыз қалғандарға берілетін жәрдем. Ал жаңа заңға сәйкес әлеуметтік көмек тек оған шынымен зәру азаматтарға ғана төленеді. Қазір отбасының белсенділігін арттыру үшін өрлеу пилоттық жобасы басталды. 2014 жылдан бастап республикалық деңгейде өрлеу пилоттық жобасы жүзеге асырылып жатыр. Ең бастысы 2014 жылы бұл 3 облыста жүзеге асырылса, 2016 жылы Қазақстанның барлық облыстарында жүзеге асырылып келеді. Осы өрлі бағдарламасының аясында елбасымыздың тапсырмасына сәйкес 84-ші қадаммен осы жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек 2018 жылдың 1 қаңтар айынан бастап күшіне енеді. Өрлі жобасының басты мақсаты адамдардың өмір сүру деңгейін жақсарту, яғни әлеуметтік келісім арқылы әлеуметтік жауапкершілікті, белсенділікті арттырып, еңбекке, ортаға бейім. Өрлеу жобасына қатысу үшін мынадай талаптар қойылады. Орташа айлық табысы жан басына шаққанда ең төменгі күнкөріс деңгейі 60%-дан төмен болуы тиіс. Бұл қазіргі талап бойынша. Ал 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап күнкөріс деңгейінің 50%-дан төмен болған жағдайда төленеді. Бұл атаулы әлеуметтік көмектер бұған дейін беріліп келген мөлшерден кем болмау үшін жасалып отыр. Жоба аясында отбасының әлеуметтік белсенділігін арттыру бағытында келісім шарт жасасу арқылы шартты ақшалай көмек көрсетіледі. Сонымен қатар жұмысқа орналасуына және басқа мамандық тигеріп, жаңа жұмыс бастауына мүмкіндік беріледі. Облыстарда, мысалы, ауылда тұратын оқушыларға бір реттік төленетін мүмкіндік бар. Яғни, Алтайда төлегеннің орнына сол тиісті ақшаны тағайындалған бір реттік бірақ төлей салады. Яғни сол ақшаға, мысалы сол қомақты ақшаға, мысалы отбасы өз үшін ісін аша алады. Бүгінгі күні бұл жобаның шарапатын көріп отырған отбасылар саны артық келеді. Демек, ұлт жоспарының 84-ші қадамы бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар көптеген жанұяның жағдайын жақсартып, әлеуметтік саланың дамуына мол мүмкіндік беріп отыр. Біз бұл жөнінде осы уақытқа дейін 25 мекемеде 25 мысалы халықтардың арасына шығып, біз халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Өйткені мобильдік топ құрылған болатын, әкімшілік тарапынан мобильдік топ құрылып, қаланың ортасында да ішінде де мекемелерде де барлық жерге барып біз түсініктеме жүргіздік. Халыққа түсіндіру жұмыстары одан әрі жалғасын табады. Өйткені әлеуметтік төлемдердің толықтай жаңа форматқа көшуіне 1 жыл уақыт бар. Әлеуметтік салаға қатысты міндеттер рет-ретімен орындалып келеді. Пилоттық жоба негізінде жүзеге асып жатқан оңтайландырудың алғашқы кезеңі нәтижелі болды. Біз әлі 5 реформа белестері бағдарламасында осы сынды өрелі өзгерістер жайында айтамыз. Елді ұшпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар.